и потом казахи ә, поклоняются духам предков аруақ сөйтіп философия менен дін қосылған кезде ғылым пайда болады неге сен әулиелерге табынасын? неге оған сиынасың дәлел бар ма Санат саған соған білсең діншіл имамдарды қорсаң осылардың бәрі мына жаратылыстан қабар өте шектелгенде, яғни бұларда бір перілік бар белгі бір жүйе Құра, олар енді құранға сеніп тұр құранға сүйенгенде енді құранға олар өзінің ұнатқан аятын ғана алады да соны тықпылайды сол жан иә yeah. ол бір ұғым ба иә ол жан шығады да өзіне сол тәнге азық іздеп келеді яғни жан осы тәннің қызметшісі жанды бірақ алла берген жанымыз бар біздің біздің бізге берген жынымыз бар мінекей бізге бірген сонымен бірге алланың берген әртүрлі қуаттар жүйесі бар періштелер қырық бір періштеміз бар істеп отырған операциясы осыи осы именно қазір осы операция ол деген жаңағы имподенцияға байланысты екен еркекке істеп атырған операция бірақ осы әйелдердің ауруын мына еркектердің бел қуатын тазартып жаңағ қамшыдан мен соған келе жатырмын енді қазір қамшыдан өткізіп белдік қуатын күшейтіп сол күйеуін күшейткеннен кейін ана әйелдер өзін өзі мына өзінен өзі жазыла бастайды бұл елбасымыздағы жан тұрғысында пері кіріп алған тоқсан тоғыз пайыз пері тұр ғылым дегенге ен елбасымыз ертең бәрін рұқсат беруі мүмкін зираттаңдар ата жолын меңгеріңдердеп бірақ ғылым дегеннің жолын байлап тастап отырады да та? өйткені пері солай ғылым ғылымның жолы елбасынан байланғаннан кейін бүкілана ел билеуші соған қызмет жасайды қазір қазақта ғылым деген жоқ бірінші ауру иістен пайда болады иіс yeah. адамға сінеді yeah. негізі 35 миллиард клетка бар екен адамда иә yeah. сол иіс сінеді екен сол болашақта жаңағы иіс шықпағаннан кейін ол жайлап жайлап қанға айналып жара болады сосын со, оған со, жарық со, со, келеді иіспен бірге а ауру пайда болады yeah. деп отырсыз да иә yeah, енді болады... оны дәлелдеп берсеңіз ғылыми түрде сізге нобелевский премия беруге болады оны былай ғой мен оны дәлелдеп бармаған нобельский премны сыйлықтың қажеті жоқ кедеенан шығыпатқан сияқты болады да